Ал құрметті қатысушылар, қалдарыңыз қалай, көңіл-күйлеріңіз қалай? Бүгінгі эфирді ата-ана тақырыбынан бекер бастаған жоқпыз. Бүгін бір қатысушыға байланысты өміріне өте маңызды ақпарат айтылайын деп тұр. Жақсы жағынан ба, қалай болатынын, оны қалай қабылдайды. Оның барлығын эфир барысында толықтай білетін боламыз. Қазірдің өзінде нәзік көзіне жас алып отыр. Нәзік жан? Яман, мықты болу керек. Просто кішкене боса әлі күнге дейін ішімде көптеген сұрақтар бар. Сол өзімді кішкене сабырлыққа шақырып жатырмын. Мықты болу керек, аяғына дейін бару керек. Бірақ та кішкене енді слабы болып қалам. Көзіме жас қатысушылар әке жайында ән тыңдаған кезде көзіне жас алады, біреулер ана жайында ән тыңдаған кезде я шығыла мәселен көзіне жас алып қалады. Ал нәзікке екі тақырып та өте ауыр тиіп жатыр ғой. Иә. Сенде дегенмен әлі де бір үміт бар сияқты, иә? Иә, іште. Бәлкім екеуі болмаса да біреуін табар ма екенмін. Бәлкім алыста емес шығар деген сияқты. Иә, іште бір деген үмітім бар. Сол үміт ішімде сезіп жатырмын, жақындап жатқан секілді. Негізі нәзік, сен осы соңғы кездері сенің ата-анаңа байланысты тақырыптар қозғалып жүр ғой. Осы кезде бір сондай сезімге бөленіп жылағың келіп жүр ме? Жоқ әлде бұл сезім жалпы өмір бойы сенің артыңнан қалған емес пе? Өмір бақи артынан қалмады, бірақ та мен өзіме ұмыт дегенде блок қоя бастаған едім. Артта ол жартта қалды. Кішкентай ғана ішімде бір үмітім болған еді, бірақ та оның өзінде де үмітімді өшіруге тырысып жүрген едім. Сен барлығын ұмытқанмен де, бірақ та бүгін енді аңдатпадан көріп отырық қой, бір ақпарат бар деген сияқты. Қандай ақпарат келсе де сен дайынсың ба атаңның туралы? Я дайынмын, ең маңызды мен шындықты білгім келеді. Егер де даже атанам көрмесем де, аяқ соңы шындықты ғана білгім келеді. Қайдан мен туылдым, қайдан өстім, кімнің қызымын? Өйткені көптеген сұрақтар ішімде, ол жауабын ешқай жерден ала алмадым, білмеймін. Сол себептен ғана. Нәзік, сен атанаңмен тұруға дайынсың ба? Қайтадан осы жақсы ақпараттар келетін болса, жақсы жаңалықтар келетін болса, қабылдап сол кісілермен бірге қайтадан жаңа өмір бастауға дайынсың ба? Енді қазір бір бос үміт сыйлаудың қажеті бар ма деп ойлаймын. Бұндай сұрақтар менде, өйткені жалпы нәзікке қатысты ма, қатысты емес па ол ақпарат, ол әлі белгісіз. Эфир барысында білетін боламыз. Демалыстарыңыз жалпы қалай өтті? Бүгін дүйсенбі ғой, қатысушылар. Иә, біреудің демалысы жақсы өткен сияқты, біреулердің түріне қарасам онша емес сияқты ма? Әйтеуір бір жақсы өткен бір қатысушыны білем. Иә, құлпынай жебе. Бүгін шашы да әдемі болып отыр өзінің. Антенна болып отқан бір қыз бар ғой. Иә, демалыс жақсы өтті негізі. Қалай екен дәмі құлпынай? Дәмді екен. Данияр, кішкене бір андай не қосып, романтиканы қосып, құлпынайдан басқа нәрсе берсең айтады Айжанға. Тек қана құлпынай бере бересің ба? Жоқ, мынандай болды ғой, мен өзім түсіндіре кетейін. Прямой эфирде отырған, мен сол жақта машинам жөндетіп отқам. Именно сол Айжанның үй жанында. Содан прямойына кірдім. Жоқ, шын мен әдей барған жоқпын, сол жерде таныс болғаннан кейін сол апардым машинаны. Одан кейін эфирде отырдым, мен кірдім. Кіргеннен кейін оқырмандар айтты, Данияр кірді деді. Сөйтіп қарап отыр едім, бір кезде бір кісі жазып жіберді. Данияр, банан апарып бермейсің ба Айжанға дегенде. Ойбай, сонда эстада дайындалатын қандай клубника сенікі? Жоқ, айтпадым ғой мен. Иә, бананнан басталды деп жатыр ғой. Иә, банан апарып бермейсің ба деді. Ей, Айжан тұрды, мен банан емес, мен негізі құлпынайды жақсы көремін деп өзі айтты. Содан кейін мен барғанда... Тоқта, сен әуелі банан алып барып бердің Айжанға. Жоқ, банан апарған жоқпын. Әлі апарған жоқсың ба? Өзі Айжан айтты, құлпынай жақсы көремін дегенде. Сөйтіп мен құлпынайыма бір анар бар, алып үйіне бір минутқа шықшы дедім. Шықты, қолына бердім, қайтып кіріп кетті. Бұл жерде енді мен айтарым... Бірақ минутқа шықты ма? Бір минутқа ғана. Бес минут сөйлескен жоқсыңдар ма? Камила ханым, өйткені... Шықты, прямой эфирін қосылып тұрды, бір минут сразу кірді. Камила ханым, өйткені жазған болатын, бір минутқа шықшы деді да, мен оқыдым да, как будто оқымаған адам құсап отыра бердім. Сөйтіп едім, бірақ минутқа ғана шықшы, бірақ минут уақытыңды алып қайтадан кіресің деді. Сосын енді шықшы дегеннен кейін бірдеңе айтатын шығар деп ойладым. Шықсам,
клубника мен гранат алып келіп тұр екен. Рахмет дедім де алдында кіріп кеттім. Ой, Айжан, сенгіде. Сенгіде қызық екен, Айжан. Ай-шайы жоқ, бір минутқа шықшы деп мүмкін басқа бір не енді алып қашып кетсең не істейсің сол кезде? Просто енді білмедім ғой, сыйластық ретінде есіктің алдына келіп тұрмын дегеннен кейін енді шықтым сыйластық ретінде алдым, бірақ та Камила ханым осы тұста былай айтып өткім келіп тұр. Бір емес Даниярдан үш рет сыйлық алған болатын. Және ол сыйлықтарды енді сыйластық ретінде қабылдадым, рахмет, бірақ бұдан кейін сыйлықтар қабылдамаймын деп шештім. Жоқ, ойбай, Айжан, сен уже бір емес бірнеше рет, кешірші, пожалуйста, бір емес өзім мойындап тұрсың, үш рет алдым деп, и қазір қайттан бетін қайтарып жатсың. Сен вообще қандай логикамен сыйлықты аласың сонда? Сен үміт беріп тұрсың оған еще. Ондай болатын болса, либо алма, либо бетін қайтарып ала. Сен үміт берді деген емес, бота, мен Даниярдың өзі айтты маған. Мен сұрадым, бұл тек қана сыйлық қой, я деп сұрадым. Сен өзің бірақ іште біліп тұрсың, қалай түсінбейсің, ол жай ғана сыйлық емес екенін. Үміт бергім келмейді, сол үшін мен бұдан ештеңе шықпайды, сол себепті сыйлық алмаймын деп шештім. Бота, күте тұршы, эфирде үміт бергім келмейді, сыйластық танытасың да, ал сыртта сыйлықтарын қабылдайсың, сезімін кішкене қабылдаған сияқты үміт бересің. Неге олай істейсің? Мысалы, мен Данияр жасыңа тиіспейін десем де өзің осылай істейсің. 30-дасың ғой, бір қыз сені пайдаланып жатыр, сен осылай пайдаланып жүре берген қалайсың ба? Мысалы, қарашы Айжан, егер бізге өзімізге ұнамайтын жігіт болса, біз оның сыйлығы түгілі, оның сөзінде ештеңесін қабылдамаймыз. Сен оның сыйлығын сыртта қабылдайсың, намек тастайсың, маған осындай ұнайды, бір емес үш рет қабылдап аласың. Одан кейін барып эфирге келесің, жоқ, мен мүмкіндік бермеймін, шанс бермеймін, сезімім жоқ деп айтасың. Қану енді ол сыйластық ретінде қабылдадым, және мен оны мойындап айтып тұрмын, мен жасырып тұрған жоқпын, айтып тұрмын, және бұдан кейін сыйлық қабылдағым келмейді деп тұрмын. Қарашы, саған кенжелі сыйластық ретінде жанай тұрды. Қазір сыйластығың үзіліп қала ма сонда? Сыйлық қабылдамайтын болсаң, сыйластық жоқ басқа араларында. Осыдан кейін, егер де ары қарай да сыйлық қабылдай беретін болсам, егер де мен үміт берген сияқты боламын, сол себепті қазірден тоқтатқаным дұрыс. Үш рет үміт беріп қойдың ғой сен уже балаға. Мен уже тоқтатайын деп отырмын. Данияр, сен содан тоқтап қаласың ба? Сені сыйластығын үзейін деп жатыр екен, сен мен содан тоқтап қаласың ба сен? Микрофон, тез. Қалай дейсің, түсінбедім. Сол мысалға айтып жатыр ғой қазір, осы уақытқа дейін сыйластық танытып сыйлығын алдым дейді, осыдан кейін мен сыйлығын алмаймын. Получается, сен бұдан кейін сыйламайды да, ештеңе бетіңе де қарамайды. Сен осы күйінен тоқтап қаласың ба, болды? Енді оны жансая сыртта көреміз, енді іште. Неге сыртта көру керек біз, Камила ханым? Қара, жансая, айта кетейін, өйткені іште отырған кезде маған жоқ дейді, жаңағы бермей ақ қой дегендей нетеді да, бірақ сыртта қыздың онда кетері емесін мен байқадым. Неге? Вот именно, неге біз бәрін сыртта көру керекпіз? Это же нечестно. Неге бәрін сыртта көру керекпіз? Сен сол, например, клубниканы эфирде келіп те, эфирде беріп жатсаң да болады, мысалы, алдында бір рет бердің. Мен эфирде бердім ғой, көрмедің ба? Танысып жатқан жоқсыңдар қазір. Танысып жатқан жоқсыңдар. Екі рет эфирде берілген клубына еді ол. Танысып жатқан жоқ, сыртта болып жатыр ғой. Сен ана сөзді естідің бе жаңағы? Естімей қалдың жансая, иә? Қыздың өзі кетер емес деп отыр жігіт. Одан кейін жаңағы кетер емес болғанда былай айтайыншы қазір, енді Данияр, сен ренжіп тұрған сияқтысың ғой, осыдан кейін сыйлық қабылдамаймын деген сөзді естіп, енді бірақ та қалай айтсам болады, мысалы білмеймін, енді мен Даниярға жоқ деп айтсам да арамызда тек қана достық сыйластық қана деп айтады да, бірақ қазір неге бір ренжіген сияқты айтып отырсың? Айжан, елесе жоқ, Айжан, сен вообще өзің түсініп тұрсың ғой. Айжан, реніші Даниярдың орнында неге реніші болмау керек? Себебі сыйластықпен жарайды, бір рет қабылдадық, бірақ дегенімен де үш рет қабылдау. Эфир барысында Данияр бір емес, қателеспесем бірнеше рет айтты, болашақ жарым ретінде бәлкім көретін шығармын. Данияр себебі не екен білесің ба? Ал қазірдің өзінде енді болды, осыдан кейін қабылдамаймын, сыйластықтың белгісі болды деп жігітке үміт сыйладың. Венера ханым, өйткені енді мен тікелей эфирде отырған кезде бір минутқа шықшы деген кезде мен шықпай отырғанмын. Содан кейін бір-ақ минутқа шықшы дегеннен кейін мен не нәрсе бүгін айтатын шығар деген сияқты. Бұл жерде уақыттың секундамері айтарлықтай маңызы жоқ деп ойлаймын. Факт бойынша тікелей эфирге кірдіңіз, көрдіңіз, кірді, келді. Мен алып кеп бер деп те сұраған жоқпын. Және көрермендерге байланысты бір үндеу болды ғой. Мен бананды мысалы ұнатпаймын, ал тәтті құлпынайды жеуге дайынмын. Данияр ханым, мен сұраған жоқпын ғой, мен Даниярға алып кеп берші деп те айтқан жоқпын. Мен Данияр саған айттым ба көбінекі алып кеп берші деп? Мен айтпадым саған. Жоқ, Айжан, мынандай нәрсе ғой, мысалы қыздың өзі белгілі береді ғой, мысалы мен мынандай нәрсе жақсы көремін дегендей, есілейік,
Соған жігіт, именно сол жігіт ұнататын болса, сон сразу түсінеді. Даниярға да бір-екі сұрағым бар, мысалы. Даниар, өзің айтасын, мен әлі де іске асыру операциясына кіріскен жоқпын. Әлі де жүрегін жаулайтын болса, менде басқа бір тәсілдерін көретін едіңіздер дедік. Бірақ тәсілдің барлығы тек қана Құлпынайдың айналасында. Басқа да бір нақты қадамды көріп отырған жоқпыз. Жоқ, Венера ханым, мен әлі тәсілге толықтай өткен жоқпын, шын айтам. Мен просто бұндай нәрсе Негізі өту жоспарда бар ма, жоқ па, нақты жауап? Данияр, олай өтпей-ақ қой, олай подарка бермей-ақ қой, ештеңе бермей-ақ қойшы, өт міндеттісің, рахмет керек емес. Мен міндет қылатқан жоқ ма, Айжан, бұл жерде? Данияр, тоқташы, вообще былай болып тұр ғой. Мысалы, үш рет қабылдап алдың да, Айжан, бір емес, екі емес, жарайды, бірінші сыйласық, екінші сыйласық, үшінші рет сыйласық ол уже болмайды. Сен уже жетке үміт беріп отырсың. Ал қазір саған қыздың отказ беріп отқан, ол уже үш рет жеп Құлпынайға тойды. Құлпынай уже мінерінде тұр. Енді бір донермен ба, бір деңемен кіресің ау уже. Ерке бұлан не? Жоқ, онда емеші. Я, Айжан, сыйлық алса, кімге ұнамайды, қай қызға ұнамайды, сыйлық алып кеп тұрса, алады, ода тұрған не бар, сыйлық алғаны ол, менің саған кетәрі емес дегенім емес, негіз, ондай мағынада емес ол, любой қызға сыйлық алған ұнайды тағы да ала береді. Сенің өзің айтып жатсында тәсілдерім әлі бастамадым деп, вообще жалпы сенде ондай тәсілдер негізі бар ма? Яғни ондай олай подарка бермей қойған дұрыс еді, егер де беріп алып, одан кейін өзің де кетер емессің ғой деп міндетсініп айтқаннан кейін бермей қою керек еді деп бір түрлі болып қалды, мен алғаны кінәлі болып қалған сияқты. Мына жерде айтып өтейінші, мен жігіттер қазіргі кішкентай ғана бір коробка Құлпынай алып бердім деп енді оны мынадай дау шығарып міндет қылудың қажеті жоқ. Неге сендер жігіттер соншалықты мелочный болып кеткенсіңдер? Ол алды сыйлықты, жігіт сыйлықты уже алып қойғаннан кейін Айжан қалай бас тартады? Енді сыйластық ретінде ала салды, бірақ қазір енді ескертіп отыр, енді алмай ақ қой деп. Сол үшін Данияр, мен саған айтқым келеді, алғанына ренжімей ақ қой. Жоқ, енді жоқ, тоқтаңыздаршы, кішкентай ғана қорап Құлпынай дегенге мен келіспеймін. Құлпынайдың бағасы қанша екенін білесіздер ме қыздар? Жалпы қазір бір Құлпынай 1000 теңге, өлгенде 10-15 мыңға шығады. Кәдімгі Айсажанның қыздарға сыйлап жүрген жаңағы браслеті мен Құлпынайдың бағасы бірдей. Жалпы неге Айсажанның нелері ойбай қымбат? Енді сенің қыздарың ғой, 17 мың деген. Құлпынай бір 8-10 мың тұрса, менің алған сақиналарым 40 мыңнан жоғары тұрады. Данияр, соңғы рет менің есімде мынандай Құлпынай берген кезде оның құны 25 мың теңге, өлді деген кезде. Ал мысалға кім отырды мына жерде, Медина ма біреу, 17 мың теңгелік браслетімді қайтып ал деді ғой саған. Мысалға сақина, иә, сақина 17 мың тұрады. Неге ол сақина бағалы болып есептеледі да, ал одан 1-2 мың теңге төмен тұратын Құлпынай какой-то бір қорап Құлпынай болып есептеледі. Камила ханым, ондай да емес, маған букет клубника берген жоқ, коробкадағы клубника ол. Жарайды, 10 мың теңге болсын. 10 мың теңге ақша емес па не сіздер үшін? Мәс, саған қыздар. Данияр, қазір осы жерде бір нәрсе айтсам бола ма? Мүмкін сен кеше клубника емес, мүмкін сәл басқа нәрсе бергенде, чуть-чуть қымбат нәрсе бергенде, Айжанға саған бұлай айтпас еді негізінде. Жоқ, қыздар, қателесіңдер. Данияр, сен сонда Құлпынай саған Айжан айтты ма? Сатып бер деп, сен өзің добровольно барында алдың. Сон тағы да айтқым келеді, осындай жігіттер бар, ол қазір хит болып жүрген. Свиданияға апарат, сыйлықтар апарат, встречаться етіп біткенде сыйлықтарымды қайтар, таксиім ақшасын қайтар. Сен де солай отырайын деп тұрсың ба, міндетсініп? Жоқ, мен онда... Неғып міндетсініп, өзің сыйладың ғой, өзің барып апардың. Мен міндет қылып отқан жоқпын ғой бұл жерде. Қалай бар, солай айтып беріп отырмын. Мен өзім қалай жігітше істедім, соны айтып беріп отырмын. Мен мына жерде түсінбей отырмын да, Жансая, сен сонда мені бір сыйлыққа сатылатын қыз ретінде көргің келіп тұр ғой, мен түсінбедім. Жоқ, мен сыйлыққа сатылатын деген жоқпын. Менің құным тек клубникамен өлшенеді деп тұрсың ба? Ауыр кетіп жатырмын деп ойламайсың ба негізі? Сыйлыққа сатыласың деген жоқ, мына жерде просто айтып жатырмын да, кеше бір рет берді клубника, ойланып отырмын да өзім, логично, екі рет берді клубника, үш рет берді, сен ойлап отқан шығарсың, мынау қашанғы клубника бере береді. Жарайды, қоя салайыншы, осыдан кейін берме деп айта салайыншы деп отырған сияқты. Мен кеше білдім ба клубника беретінін, мен білген жоқпын ғой, ол маған бір минутқа шық дегеннен кейін не айтайын деп шықтым. Енді сен прекрасно білдің ғой, білген жоқпын беретінін. Айжан, сен ақылды қызсың ғой, не үшін өтірік тупой боласың? Мен бір минутқа шық дегенде не айтатынын білмеймін, бірақ өзің эфирде айтасың, тікелей эфирде. Мен банан емес клубника жеймін дейсің да, еще не айтатынын білмеймін. Жоқ, не үшін кенжемен жүріп жүрген кезде сондай номектарын тастамайсың кенжеге? Тастамақ түгіл, пост салып қойғанбыз, рахмет. Жоқ, бұл жерде ше.
Жоқ, бұл жерде мен ойлаймын да, Айжан енді сыйлықтарды ала берді, ала берді, енді қашан бұл іске көшем, іске көшем дейді де, бірақ ісін жасамайды, қашан жасайды деген отырған сияқты да. Сол үшін осындай сөз айтылған сияқты, Данияр, не күтіп отырсың бар? Темір қызы отырғанда басу керек, не, қадамыңды жасап. Жоқ, мына жерде былай ғой қыздар, дұрыс сыйлық алып үйреніңдер, ол да дұрыс, кәдімгідей жабайыланып, жоқ маған керек емес, маған керек емес деп қашқаннан гөрі, қыз баласы кез келген сыйлыққа лайық. Бірақ былай ғой, мысалға Айсажан сияқты жігіттен үш рет құлпынай қабылдап, одан кейін қарамай қойса, ей жарайсың деуге болатын еді, мысалға Айжанға. Бірақ енді Данияр сияқты жігіт кәдімгідей, түсінесің бе, Айжан осаған әр құлпынай берген сайын көз жәутең деп кәдімгідей, бұл маған үміт сыйлап жатыр екен деп, үйіне барғанша соны ойлап, мен осы құлпынайды қалай бердім, ол қалай күлімдеп қабылдады, қандай керемет сәт болды деп қайта-қайта басында айналдырып сол картинаны жүретін жігіт та, сондықтан көп адамдардың жаны ашитыны сол ғой. Камила ханым, ей, Айса жан тиіп кетті ма сөзің? Айтайыншы. Камила ханым, мен өзімде Айсажанның көңіл күйі бүгін ерекше болып отырған секілді, және қатысушылар жаңа қатысушы ғой, айтпақшы, жаңа қатысушы бар бізде. Кім болады екен? Айтпақшы, тағы бір аңдатпа жайында айтуды ұмытып кеттік қой. Ол аңдатпа өте ауырлау аңдатпа, және кімге қатысты аңдатпа. Бүгін жобамен бір қатысушы қош айтысады. Және бар ғой қатысушылар, сіздер былай ойлауларыңыз мүмкін ғой. Мысалға бәлен қатысушы бұл жобадан әзірше шығуы мүмкін емес деп, иә? Ал мен сіздерге былай айтайын, кез келген қатысушы шығып кетуі мүмкін. Кез келгеніңіз, тіпті осы жобада бірінші күннен бастап отырғандарыңыз, одан кейін келгендеріңіз, бір дүние білдіргендеріңіз, білдірмегендеріңіз, кез келген қатысушы бүгін орындығымен қош айтысуы мүмкін. Сондықтан қандай ақпараттарыңыз бар? Әдеттегідей сіздерге бірнеше бөлім эфир барысында мүмкіндік береміз. Я өз мойнымен көтеремін, шындығымды айтамын десеңіздер, мархаба. Камила ханым, біз әңгімеге ашықпыз. Не болды, Айжан? Көмек алып жобадан шығып кетпейін бе, қысын? Бәлкім. Сен сыйластық ретінде алдың ғой, бір минут қол. Сыйластық деп жобадан шығып кетіп жүрмей қорқып қалғансың ғой? Тәтті құлпынайдан бөлек басқа тосын сыйларға ие болып жүрген жандар бар ма? Күмсай? Жасырмаңдар, бастарыңа тиеді, айтыңдар. Нені алдыңыз? Маған сол курьер звондап алып кеп берген, сол бір-екі рет сол там жейтін нәрселер, клубника деген сияқты. Бірақ оны мен инстаграмға да салып қойғам, и үміткер болып келіңіз деп, ол маған жазды, типа сізді не дейді, обрадовать хотел деді ма, бірдеңе деді, сонымен үміткер болып келіңіз деп жаз айтқам. Жоқ, күмісай, үндемей жүріп жаман екенсің ғой деймін да, сыртта үндемей жүріп бәрін бүлдіріп жүрсің ғой, сен алуын алып алып сыйлықтардың ештеңе болмағандай қып жасап жүрген қалай кетті. Кенже, мен любой сыйлықты ештеңе болмағандай қып, маған сыйлық ретінде беріп жатыр ма, аламын, и оған кінәлі деп санамаймын. Даже маған машина берсе де, бриллиант берсе де, как сыйлық қабылдаймын. Онда неге Айжанды бағана қолдамай отырсың? Мен оған взаимно бірдеңе беруім керек екен, әлде мен оған кінәлі сезінбеймін? Ол өзі беріп тұр, мен сұраған жоқпын. Бағанан бері Айжанды қолдасаң болады ғой, енді ақшаға сатылатын қыз құсатып жаман айтып отырсың, қаншама сөздер айтып. Айттым ғой, қолдадым, алсын, алмайым деп те айтпа, бере берсін, ол өзі кінәлі, өзі до конца не жасай алмай ма, қадам өзі кінәлі, өз сыйлық беріп жүре бере ма, жүре берсін, содан кейін де жүр ғой, тормоз болып. Бұл жерде мен де Күмісайды қолдап жіберейінші, өйткені берген сыйлықтарын біз де бәріміз жедік қой, жіберген пиццаны отырып бәріміз, сол ухажер кім, ой, ухажер демей ақ қояйын, рахмет брат, көбірек осындай сыйлықтар жіберсең жақсы болатын еді, бәріміз жейміз. Камила, байқасаң бота үнсіз болып отыр, а боташ, ақпарат саған қатысты ма? Ойламай, маған қатысты деп просто микрофон жетпейді, бәріміз таласып кеттік, сосын отыра берейін. Микрофонға әрдайым қол созу мүмкіндігі сенде басқа болушы еді, бірінші жауап беретін едің осы сұрақтарға байланысты. Білмеймін, ойламай, мен жайлы деп. Нәзік? Жоқ, бота жайлы ештеңке білмеймін. Бота қалай үйден көшіп кетті, сол ботамен араласпадық, только сәлеміміз түзу болды, а так ештеңке білмейді екенмін. Ботамен араласпадық деді, бота үнсіз. Айсажанның көңіл күйі көтеріңкі. Мүмкін мен шығармын. Бәлкім кенжеге ақпарат байланысты келді ме? Және жобамен бүгін кім қош айтысады, құрметті көрермен, және бүгін бір жан ерекше қуанады. Ол қуаныш неге байланысты? Арманы орындалады десек те болады, жарнамадан кейін білеміз.
Я сонымен құрметті көрермен, бүгін бір қатысушымызбен қош айтысып, жаңасымен қауышамыз. Қоштасатын қатысушы кім екеніне себепті кетіп бара жатыр. Және жаңа қатысушы кім болады екен, оның барлығы эфир барысында. Ал дәл қазір өзі бір қызды ұнатып, шақырып жүрген жан бар еді ғой студияда. Я, Димаш, шақырай ортаға, келе ғой. Кел, Димаш. Жайғас, Димаш, қал қалай? Жақсы, шүкір. Апаларың қалай? Бүкіл аман есен ба, тауыр ма бәрі? Бәрі жақсы, Құдайға шүкір, өздеріңіз қалайсыздар? Шүкір, шүкір, жақсы. Я, сонымен бір қызды ұнаттың. Я, кішкене көзіме түсіп қалғаны бар. Димашта ондай жиі болып тұрмайды. Жиі болып тұрмайды, я, дұрыс айтасыз, өте. Сол кішкене өзім біраз ойланып жүрдім, не шақырайын ба, шақырсам келе ме деген сияқты. Сонымен жарайды, нар тәуекел, шақырып көрейін. Дұрыс қой енді, жігітке тәуекел ету деген жарасады. Оның барлығы қалай болды, бір еске түсіріп алайық. Студияда бір қыз ұнап қалған еді негізі. Ойба! Соны сол қызбен танысып көргім келеді былайша айтқанда. Марта, мен сенімен танысқым келеді. Марта? Айсызға келген алдыңғы үміткері. Сол кезде кішкене былай симпатия сияқты болды. Сол себепті қазір танысып көріп, шақырып танысып көргім келеді. Бір намысты қыз болғаннан кейін шақырым келіп осында танысып көргім келеді. Жарайды, көрейік Марта, егер бұл эфирді көрмесеңіз, Мартаның таныстары жіберіңіздер, көрермендер. Сонымен келді ме екен? Қалай ойлайсың? Жалпы негізі болады ғой, қанда енді бір көз қыры маған негізі түскен, мен байқадым, содан кейін менің де жүрегім ашылып кетті деген бір сенім бар ма, майда болсын? Кішкене бар негізі, бірақ келсе қуанышты болам әрине. Айсыржан, келді ме? Қалай ойлайсың? Менің недалекий уммен кішкене ойласам келді жұспайыз, өйткені Димаштың бойы... Сенің умың қашаннан бері недалекий болып қалған. Алдың күні ғана мен осы жерде отырған ең ақылды қатысушымын, мен манипулятормын, мен дирижермін деп отқан едің ғой. Жоқ, олай емес екен, мен кішкене глуповатый ақымақ адам екен, сол үшін. Бірақ мен ойымша келді жұспайыз, өйткені мен білетін Марта... Жоқ, олай емес, олай жаман сөздермен емес. Просто Димаш соның типажы деп ойлаймын. Бойы ұзын, екеуі де жарасады, күшті. Мен ойымша келді. Негізі Димаш қыздарға келгендегі талғамын қандай, типажын қандай. Себебі осы күнге дейін сөйлесіп, танысып көрген үміткерлерің мүлдем Мартаның типажына екі әлем секілді. Венера ханым, мен ойлап тұрмын да қазір. Димаш, сен Мартамен сыртта кездескен шығарсың, сол үшін уверенді келіп бітіп отырған сияқтысың. Бір келісіп алдың ба сыртта кездесіп? Чөтті не то сияқты. Бір күтпеген адам сияқты емес, а, о, мен ба, мен наконец деген сияқты шықтың да, бір түрлі. Я, келісіпаған сияқты өткен екеуін сөйлесіп жүрсіндер Инстаграм желісінде. Жоқ, сөйлесіп жүрген ештеңем жоқ, дәлелдері жоқ, сөйлесіп жүрген бірінші өтерді қазір Мартан өзінің сұрақ көрсеңіздер болады. Уверенді отқан себебім, өйткені, білмеймін, менің типажымдағы қыз осы Марта деп айтсам болады. Бой ұзын, ұзын қыздар ұнайды бастаным. Мен ортаға қазір бекерден бекер шығарған жоқ шығар деп ойлап отырмын, мен де келген соң шығарды деп мүмкін. Мені ортаға бекерден бекер шығарған жоқ дейді. Егер де Марта шығып жатса, сұрақтарыңызды қоя жатарсыздар дейді. Жігіт сенімді өзіне, діл бар. Жоқ, дұрыс шақырған енді мұнда өте сенімді болып отырсын деп. Не үшін сенімді? Әп-әдемі жігіт, бой десе бой бар, түрі бар. Діл бар, басқа микрофонға ауыстыршы. Жоқ, негізі өзіне сенімді болып отыр дейді ғой, неге сенімді болмайды, әп-әдемі жігіт, түрі бар, бойы бар деген сияқты. Енді осы уақытқа дейін Димашқа ажырасқандар келді көп, негізі барлығы почти ажырасқан ғой. Енді жаман деп айтпаймын, бірақ Димаш оларға өзіне тағдырлас адам керек. Димаш әлі ажыраспаған, үйленбеген жігіт, сондықтан да Марта әп-әдемі қыз келсе екеуі жарасады, мен қуанышты болатын едім. Ажырасқан қыздар келіп жатыр дейді ғой, негізі Димаш барлық қыздармен бірге жақсы ара қатынас не істеді. Мен ойлайым, енді өзінің сезімі ашылған кезде өзіне сенімді бол, тәуекел деді ғой. Жігіт барынша өзіне сенімді ол, Марта келген шығар, енді сен де сымбатты жігітсің ғой. Кездескенде, бірақ мен ойымша олай болған жоқ, өйткені мен енді Мартаны білеміз ғой, Мартаның намысы жоғарыда, өз-өзін ұстайды, сол үшін сыртта мен ойламаймын, что бір нәрсе болды бұларда. Иә, мен Айсыздан сұраған тұғымын негізі, өзіне жақындап қандай қыз деген сияқты. Мен осы бір апта бұрын ғой деймін, шақырып көрсем деген
Сомен Айстан жақсы сөздер естіген соң. Айса жанның сөзі бойынша сыртта сөйлескен қыздың намысы төмен демек. Жоқ, төмен емес. Типа жобаны білет, и Димашқа кедерге жасамауға бұл жобада отырға, поэтому она не позволит себе мешать другому дегенде. Ал егер осы жерде отырған қатысушыға кедергісін келтіріп сыртта жазысып сөйлесіп жүрген қыздар, демек жаңағы намысы төмен. Намысы төмен емес, просто ол жігітқа ойламайды, думает о себе, а не о нем. Өзін ойлайтын арулар дейді. Бота? Венера ханым, ал мен ойламайым келеді деп, потому что ол басында келгенде Айсажан таңдап келген. Ну, демек типаж Айсажан, екеуің Айсажан кім, сен кім, төмен сұрап атқан жоқ, екеуің просто екі түрлі адамсыңдар ғой. Мен келеді деп ойламайым мүлдем. Жоқ, мен Димаш. Димаш, екі қолымыз, екі аяғымыз, екі көзіміз бірдей ғой. Димаш, қайта кетейінші мен. Димаш, өзіңнің таңдауыңа сенімді бол, мен ойлаймын, келді деп. Нақты. Негізі шынымен де Дилбар айтып кеткендей бойы ұзын. Негізі Димашпен мен шынымды айтсам осы жобада келгелі бер жақсы араласып былай танып келе жатырмын. Димаш негізі бетке ұстар жігіттердің бірі. Әлі Мартан жүрегін жаулап алады деп ойлаймын. Димаш өте тамаша жігіт қой. Өз ісінің нағыз маманы, барынша сіздерге көмегін де беретін, жәрдемін де көрсететін. Болашақ отбасылық өмірде де жақсы қамқор әке бола алатын жандардың бірі, жақсы отағасы болады. Ал Димаштың сенімі ақталды ма? Шақырту бойынша арманы орындалып, қалай айтсам болады, жасаған үндеуі бар. Мартаға келші, мен сені күтем деп. Марта келді ме, келмеді ме? Бірге көрейік. Марта, келіңіз. Сәлеметсіз бе, Марта, қош келдіңіз студиямызға. Сылдырлап тұрып кірдіңіз ғой. Қалыңыз қалай, жақсы ма барлығы? Шүкір, жақсы барлығы, өздеріңіз қалай? Шүкір, бізде аман есенбіз. Сонымен Димаштың ұсынысын қайдан әуелі естідіңіз? Эфирден бірден көрдіңіз бе, жоқ әлде таныстарыңыз жіберіп, Марта, мәссаған ана жаққа Димаш деген жігіттен шақырып жатыр дейді ғой. Толып кетті, барлығы жүйер жатты, сосын қарадым, көрейік деп. Демек туыстардан емес, оқырмандардан? Иә, оқырмандардан көп қабылдадым. Димаш? Өйткені оқырмандардан сұраған тұғым, комментарийді қалдырып кеткем сол посттың астында. Марта сенің күтем деген сияқты, вдруг кіріп оқып қалса, тағы да плюс не болсын деп. И сонымен оқырмандарға айттым, мүмкін Марта көрмей қалатын шығар, эфир қарамайтын шығар деп ойландым, сол себепті оқырмандар жазып, келгенге бүгін қуаныштым. Өте қатты. Сол посттың астына бәрі мен белгілеп қойған, соны көрдім бірінші. Содан басталды барлығы. Шешім бірден қабылданды ма? Жоқ, ойландым. Үйдегілермен ақылдастым. Барсам қалай болады екен деп. Бірақ бұл танысу алаңы болған соң неге таныс көрмеске? Әрине. Енді айтады ғой, шақырмаған жерге барма, шақырған жерден қалма дейді ғой. Мені шақырған соң неге келмеске? Марта, дұрыс айтасыз. Және Димаштың шақырған аруы, Марта, сыйластық үшін келді ме, жоқ әлде махаббат алаңында жаңа жұптың пайда болуына ықпалын тигізуге келді ме, оны бірге тамашалаймыз жарнамадан кейін. Құрметті көрермен, жарнама кезінде кәдімгідей екі жақтан дүк-дүк деген кәдімдей дауыстар естіліп жатырда, бір емес бірнеше қатысушының жүрегі ауырып отқан сияқты. Аңдатпаны көріп, менің ақпаратым бекен, мен бекен бүгін жобамен қош айтысып кететін. Тағы да бір рет естеріңізге сала кетейін.
кез келген қатысушы болу мүмкін. Бұл жерде ешкімнің мен осы жобадан кетуі мүмкін емес деген бір құқықтар ешқандай жоқ. Сондықтан өз-өздеріңізге тоқтай сенімді болмай қойсаңыздар болады, құрметті қатысушылар. Иә, оның барлығы сәлден кейін. Дәл қазір Марта келді студиямызға. Димаштың шақырып, асыға күтіп жүрген қызы. Сонымен, Марта, жігіт негізі ұнады ма? Кішкене болсын, ұшқын бар, сол себептен келдім деп жатсыз ба? Жоқ, әлде бір үлкен сыйластықтың белгісі ретінде келдім дейсіз? Бұл енді айттым ғой, жаңа танысу алаң болған соң танысып көргім келеді менде де. Шақырған соң қалмай келдім. Енді танысып көрген соң білсек, бірінші сөйлесек, содан кейін көріне жатады. Енді кем дегенде әуелі сырт келбетке байланысты бір шешім шығарған шығарсыз, иә? Сырт келбеті бойынша жігіт сіздің талғамыңыздан шығам? Ну, елуде елу деп айтайын. Елуде елу неге? Ну, білмем. Вроде внимание бөле алатын адам сияқты. Жоқ, сырт келбеті бойынша ғана. А, сырт келбеті? Ну, симпатично тоже. Біз жалпы бір оқуда оқығанбыз. Екеуміз. Университетте? Бір колледжде. Колледжде оқығанбыз, иә. Мен зубной техникта, ол фельдшерде оқығанау деймін. Да, фельдшерде. Мен бірінші курсқа түстім. Бірінші курс аяқталғанда олар оқу бітіріп жатқан, сол кезде колледжде көзбен несеп бір-бірімізді көретінбіз. Бірақ андай ой ештеңе болған жоқ. Бірақ былай сырттай танимын десем де болады колледжден көрген соң. Бірінші курс қыздарының есінде бар шығарсын, енді сен үлкен курс болған кезде, ал сенің көзіңе сол кезде мартып түскен бе? Иә. Мені бір зданияда болған соң көріп қаламыз ғой, бірақ мұнда келген кезде мен кішкен танымай қалдым. Кейін артынан бар таныдым. Ол кезде шашын түсі басқаша еді. Сары болады. Да, шашын түсі басқаша еді. Қызыл. Солай бір әртүрлі түстерге бояп жүретін ғой. Мен айтып кетсем бол. Ол кезде мен наурыз қара шашты болып жүретін. Камила ханым айтып кетсем бол, осы тұста енді. Марта енді қош келіп жатсыз, бірақ білмеймін бір шолқынып кірдіңіз ғой деймін да ше. Кіре салып шолқынып кіріп. Қалай айтсам болады, енді байқағанымыз ғой, сырт көзде байқайды ғой адам. Білмеймін бір үстіңізге бар жиған тергеніңізді тағып бетіп келіпсіз да, білмеймін енді. Бұл жерде Димаш үшін ғана емес, бір Айса жанға да мен бармын деген сияқты өзін білдіру үшін келдім деп те ойлап отырмын да. Мен айта кетейінші осы жерде бір минут. Мартаның ондай вообще ондай қасиеті жоқ, Айса жанға деген бір негативі жоқ. Және де эфирде таныстықты өзі тоқтатып кеткен адам ғой негізі. А сен қайдан білесің? Және жоқ, эфирде көрдік қой, таныстықты өзі тоқтатып кетті. Және де мен бір апта бойы зерттеп жүрмін ғой инстаграм Мартан. Біз мында эфирде тікелей эфирден Марта жиі аз емес, жиі кіріп тұрады менің прямой эфирме, білмеймін, бір реакция қалдырып дегендей. Бірақ ол жаман емес, просто айтып жатырмын да, Димаш. Реакция стористарға қалдырады. Енді сол мақсатта ғой, Айса жанның қолы жете алмағаннан кейін енді көр деген мақсатта келіп отырған сияқты. Одан кейін қызғандыру мақсатында. Димаш сол кезден бұрыннан таныспыз деп жатсың ғой, сол кезде де шляпын тастамайтын ба еді? Это стиль. Шляпа. Мен стилім сондай. Жоқ, ол кезде біз және жұлқынып шықтың деп жатырдыңдар ғой, жатырдыңыздар ғой. Мен жұлқынбадым, менің өзімнің жүрісім тұрысым сондай. Бота. Димаш. Мен айта кетейінші, мысалы айтып отырсыз ғой, шақырды келдім деп ше, шақырған жерден қалмаймыз. Шынымен де сонда шақырған жерлердің ешқайсынан қалмайсыз ба? Ол тем более сізді былай бір настоятельно шақырған жоқ. Марта, мен сенімен сөйлесіп көргім келеді, келсең кел дегенге келтірді. Сіз сразу жетіп келгендей болдыңыз да. Мен ойламаймын, мысалы сіздер өмірде сөйлеспедіңіздер деп, себебі шақырды, сонда шақырған жерге жетіп бара бересіз ба? Біріншіден, айта салайыншы, пожалуйста. И екіншіден, андай бір өзіңізді көрсетуге келген сияқты, себебі сіздің типажыңыз басында басқа адам болады да, и резко уже басқа адамға ауысып кете салады, сонда вообще түсінбеймін. Бота не болды, келсе де жақпайды, келмесе де жақпайды, әдемі болып кіріп келді, Димаш шақырды, хотя бы Димаш үшін поддержка беріп, Димашты сыйлап келгеніңіз үшін рахмет деп бір ауыз сөз айта алмайсыңдар ма? Келген қонаққа сыйластық көрсете білсеңдерші, хотя бы өз ойымызды айта алмаймыз ба сонда? Мен солай ойлаймын. Иә, Жансая, дұрыс айтасың, кенже Айжан енді фигурасы бар, жарасады, киініп келеді, стиль деп айтып жатыр ғой. И Бота, сенің даже атыңды айтпаса да үміткер болып келдің ғой Айсқа. Бұл хотя бы Мартаны Марта деп шақырғаннан кейін келіп отыр. Ота жаңа сенде кімді Димашты недооценить етіп едің, енді нағызға айтып отырсыз, үміткерге жаман айтып отырсыз. Қалай болсын да? Мен қай кезде оны төмен түсірдім, айттым. Просто шынымен де былай қарасам да визуально екеуі екі түрлі адам ғой.
Бағдаулет, сызылып қапсын ғой кәдімгідей, сізде. Бірақта есін жетіріп көген сияқты. Үміткерге бір жағынан сұрақ қойғым келіп тұр да. Білмеймін енді, бізде енді сіз шақырған жерден қалмаймын деп жатырсыз қой. Бізде қатысушылар енді екі күнден кейін тауға шақырады, тауға да барасыз ба деп сұрағым келіп тұр. Жоқ, ондай жерлерге бармаймын мен. Баштабаста... Мен өзімді сылайтын қызбын. Өзімнің бағамды білемін мен. Сол үшін ондай жерлерге бармаймын. Марта, Димаш, екеуіңізге сұрақ бар еді. Мысалы, Димаш, сен шақырып алдың өзің. Мен осы батыр қызбен, сегіз қырлы бір сырлы қызбен танысқым келеді деген сияқты келтіріп шақырдың. Жақсы мықты қыз екені көрініп тұр. Бірақ егер де болашақта барлығы жақсы болып кететін болса, семьяларыңызда кім доминант болады? Доминант болғанда әрине, любой жерде еркісі доминант болады, мен доминант болады. Марта, Марта соған я Дима. Қалай айтсам болады оны? Енді үйде типа... Отбасы болған соң бір-бірімен ақылдасу керек қой. Бірақ шешімді қалай қабылдайтын ер азамат. Шешімді қабылдайтын ер азамат ақылдасу керек бірге. Кейбір қатысушылар ойлайды ғой, мына бір шаш бояп неғана бір кішкене қызға ұқсап кеткен деп. Жоқ, әрине ондай ештеңеміз жоқ. Қазірде үйде отбасыда еркек болып отырған менмін. Және де кез келген болашақта да шешімді қабылдай алатын адам менмін. Айта кетсем бола ма? Бұл жерде алдынан бері өздерім бағанды... Так, қатысушылар, ұшқылап көттіңіздер, Бағдаулет, ақыл, кішкене, ортаға назар салайық. Я алдынан бері айтып жатыр ғой, сол таудың темасы мен өздерім бағаларым біліндері, өзіміздің бағамыз білеміз деп, сізден, мысал айтып отырсыз да, сіздің бағаңыз қанша деп сұрам кеп отыр. Бағасы жоқ. Я бесценная. Вот. Онда үйтіп айтпайды, мен бағам... Мен айтам, мен айтам. Жоқ, Марта, тоқтаңызша ерке болады, тоқта. Мен айта кетсе. Марта, бағанадан бері сөйлеп жатырмыз да, біз өте қатты вроде сөйлеген жоқпыз сіз жаққа. Бізге қарай жұлқынып отырсыз соны. Мен жұлқынып отқан жоқпын. Жоқ, қайтар. Күйде жұлқынып отыр. Мен жауап, мен жауап қайтарайын десем, бәрі сөздермен жауап жатыр да, мен айтып үлгермей жатырмын. Сұрақтарға жауап бере алмай жатырмын. Сұрақ қойғым келіп тұр да енді бір жағынан. Бізде былай ғой. Қыздар шашын бояса, өмір жақсы жаққа өзгереді. Сен өмірің жақсы жаққа өзгеріп жатыр ма не, Димаш? Е, Марта келді ғой. Жоқ, енді Димаш қатты сенімсің ба? Сендімін. Қатты сенімсің ғой. Е, өте қатты сенімдімін. Себебі өзім ұнатқан адам шақырдым, келіп отыр. Өмірің жақсы жаққа бұрылып жатыр деп айтып жатыр ғой. Бұл жерде енді көріп тұрық қой, біз қыздың доминант екенін. Димаш, сенің онша бір ондай жаққа жоқтығың, қалайтын болып, айтса бір көнбіс болып, подкабушник болатын сияқты көрінеді енді. Иә, керек жерде подкабулық боламын. Сырт көз сыншы дейді ғой. Қыз баланың өзінің доминант екенін байқайды. Керек жерде подкабулық боламын, когда ол подкабулық емес, ол сыйластық. Әйел адамды сыйласа, болады. Осы кезде, қазір бір минут бану. Қазірдің өзінде сіз Димаштың сөзін бөліп сап, жоқ-жоқ деп айтып жатсыз да. Хотя бы енді қолдап жатырмыз, поддержка беріп жатырмыз. Өзіңіздің сөзіңізге де кішкене ақылыңызбен бірге ақылдассаңыз, Димаш сөйлеп жатқан кезде, хотя бы осы моментте Димашты құтқарып қасаңыз деп айтқым келеді. Енді айтып жатыр ғой, подкаблық болатын сияқты. Мен айтып жатыр, подкаблық болса да, ол сыйластығы. Жоқ, қатысушылар тоқтандаршы, айтсажан, не болды? Бәріне жан жақтан жабылып атсыздар ғой, біреуің бір жақсы пікір айтпадыңдар. Сосын кеп қыз ашуланды деп. Қой, айтты жақсы пікірлер. Қой, қолдап отыр. Камила ханым ешкім неткен жоқ? Жоқ, айтты, Күмісай айтты, Жансай айтты. Жетеді қолдап жатқандар да. Жоқ, атылып жатыр да, бәрі атылып жатқандар да бар бірақ. Иә, мен білмеймін, мен сосын қызға айтады, не ап ашуланып отырсыз деп. Атылғаннан кейін ол да ашуланады да. Негізі, мындай бәрі тисіп жатыр ғой. Мысалы, Мартаға мен айта келем. Жас, сыңғырлатып шықтың дейді, ол сыңғырлатып шыққаны өз қолынан жасағаны негізі. Керемет. Негізі әп-әдемі қыз ғой, екеуіне бақыт тілейміз. Сіздер жалпы Марта жайында көп нәрсе білетін едіңіздер. Жоқ, мен соны айтайын дегенім ғой, бір апта инстаграм бақылап жүргем, осындай әшекей бұйымдар жасайды, үйде неше түрлі тамақтар жасайды, ән айтады. Мүлдем бір өнер көп екен де, мен оказывается біз алдын эфирде біраз нәрсені біле алмай кеттік негізі. Бір екен эфир болды да, көп өнерлерін біле алмай кеттік алдағы уақытта. Оны мойындаймыз, Димаш өте сұлу, анандай разносторонний қыз екен, өте қызықты. Мен ойлаймын да, Димаш, помнишь, біз КВН екеуміз көрініс көрсетедік қой, сен сол кезде әйелдің рөлін алып едің ғой өзіңе, тамақ істеп жүгіріп жүріп едің ғой қасымда жорғалап. Менің ойымша сен егер Мартаға үйленсең, тура солай жүретін сияқтысың. Тура солай жүремін. Потому что сен бойында жоқ ондай қасиет. Сен әйел сөзін көбірек тыңдайсың, сен мінезің сондай, сол үшін Марта саған мінезімен жараспайды. Зарина, оның несі жаман? Марта көрініп тұр, доминант қыз. Жоқ, бола берсін, бола берсін, оның несі жаман? Басқа қыз керек саған.
Қандай біз керек маған сонда? Сені кішкені жуастау, сенен кішкені төмен деп қыз керек. Мен ішім пісіп кетеді ондай адамдарды. Қыз сені білесің ба? Екі аяғыңды бір етік кетіратын қыз болады. Вот, как раз сондай қыз керек маған. Жоқ, сен құласың ба, Димаш? Мына жерде бар ғой, екі аяғым бір етікке тықса, екі аяғым бір етікке тықса, жақсы жаққа қарай тықса, ол жақсы. Егер неге қыздар бізге анда сендерге сонда Айсажан сияқты жігіттер ұнайма, егер сендердің жағдайларыңа кіріп сыйлас таныса, ол подголубчик болады. Ал мен орысша айтамаймын. Ал Айсажан сияқты сендерді жылатып тастап кетсе, ол сонда күшті жігіт болады ма? Неге жағдайына кірісіп көмектесіп жатса, жігіттерді неге сыйламаймыз? Өзіміз осындай жігіттер бетіне басамыз, сендер сондайсыңдар деп. Ал Айсажан сияқты жігіттер таптап кетсе, неге жігіттердің бәрі жаман дейміз? Гүлбану, сұрағым орынды және Димаш, қай кезде болашақ жарының мысалы көмегін беруге болады. Қай сәтте түсіністікпен қарауға болады? Мысалы айтшы өзің. Қандай жағдайлар? Себебі қатысушылар айтып отыр ғой. Әрбір арақатынаста көптеген жағдайларда сенің таңдаған қыздарың болсын, келген үміткерлер болсын, доминант ретінде өзін көрсетеді дейді. Бір осы уақытқа дейін келген үміткерлерді көрмеппін, ешқайсысы доминант ретінде көрсеткен. Себебі мен өзім және қойылған қойылымға байланысты да Зарина өз пікірін айтып отыр ғой. Болашақта жоспарда шынымен де көзін көгеріп, түсіп, бір сондай бір жағдай орын алып қалса не істейміз дегендей. Жоқ, жоқ, ол жерде просто менің өзімнің актерлік шеберлігім деп ойлаймын. Ол жерде көрсете білген, адамдарға сендіре білген, что сондай рольді. Ал атак өмірде мен просто әпке қарындасыммен өскен соң сол кісілерді сыйлап өскеннен кейін мен қыз балаларға өте сыйластығым жоғары да. И ауыр сөйлемен былай көп не қыла бермеген соң көбісі ойлап қалады мен андай қыз баланы былай подколойке не екен деп. Жоқ, үйде шешімнің бәрін негізі мен қабылдаймын. Анаммен ақылдасам, былай жасаймыз, былай жасаймыз, иә иә жоқ жоқ деген жауапты негізі мен айтып отырамын. Сол себепті ондай әңгіменің қажеті жоқ бұл жерде. Маған ауырады осындай қыздар ұнайды, маған да жуас қыз керек деп жатыр ғой. Жоқ, мен ондай қыздардан ішім пысып кетеді шынымды айтсам. Мен өзімді кішкене былай жуастау болғаннан кейін маған ауырады сондай бір плюс адам керек те, мен үшін минус болғаннан кейін сол себепті. Дұрыс айтасың, Димаш, әлсіз екенін де мойындаған дұрыс қой негізі. Жаңа айтып жатыр ғой, жаңағы каблуктың астына деп те айтып жатыр, бірақ ол да бір қате сияқты, каблук емес, шляпаның астына салып қойып отырады сияқты ғой, білмеймін енді. Өзіңіздің іште Айжана жерде өзіңізде каблуктың астында жүретін кенжеге ғашық болдың емес па? Соны айтам, іштен шыққан жауған демекші, өзіңіздің симпатия деп аталады. Одан кейін біздің арамызда ондай өліп күйеу сендер сияқты жылау талу ондай болмаған. Бұл отношение енді басталып жатыр, таныстық енді басталып жатыр. Сен тура сендер сияқты ғой, неге ондай? Жоқ, соны сен айтқаның маған бір түрлі естіліп қалды да, жансая. Бұл менің отношением деген ол үш айға, сол үш айдан больше болды. Сендердің отношениелерің, таныстарың басталып жатқан кез, бұлардың да таныстары басталып жатқан кез, екі жақта бірдей ғой. Сырт көз сыншы дейді ғой, байқағанымызды айтамыз да. Іштен шыққан жау жаман демекші, өзіміздің қатысушымызды өзіміз төмен түсіріп жатса, қайдан нормальный үміткер келеді? Жоқ, дұрыс айтасың, еще именно қыздар ғой айтып отқан подкаблук деп. Неге жігіттер айтпайды, неге именно қыздар сендер айтып отырсыңдар, дым түсінбеймін. Неге өйткені өз өмірінде жансая, тоқтаңыздаршы қазір, бір минут айтып қойсаңшы. Айтамын да, неге қыздар көре алмайды осылай қызғанады? Өйткені өз өмірінде оларда каблук, олар понятие ондай дұрыс емес. Өйткені ол бақытты өзін саналмайды да. Она достойна того, чтобы каблук был с ней. И ер азаматқа айтып кетейін да, егер де сенің әйелің бақытты болу, если ты хочешь, чтобы твоя жена была счастливой, уят емес подколбочник болу, уят емес. Сол үшін жансая, сенде шалқарды кезінде подколбочник қылдың ғой, он же сен қасында дышать не мог спокойно. Соны мамасы көріп сенен тарт алып кетті ғой баласын, пока балам деген өлмей тұрған кезде мына қыздың қасында подколбочник болып, сол үшін сенен тартып алды ғой шалқарды. Ұмытып қалдың ба не? Шалқарды менен дұрыс. Данияр, жансаясың ба? Жансая болсаң сөйле. Айжанға так что олай айтпай ақ қой, сен орныңа солай айтасың. Мен айтамын, мен айтпаймын. Шалқар негізінде вообще ондай болған жоқ. Шалқар біздің отношениеде шалқар доминант болған. Ол мені барма деген жоққа мен бармайтынмын қазір енді. Біз керісінше картинаны көрдік бәріміз мына жерде. Жауап беріп болсын қатысушылар, иә? Тыңдаңдаршы, пожалуйста. Біздің отношениеде Камила ханым доминант шалқар болған. Потому что менің еркелігім шығар, может мен оған еркелеймін эфирде. Осында жүрген кезде еркелеймін. Мынандай жегім келіп жатыр, мынандай жегім келіп жатыр. Бұл деген доминантқа жатпайды. Доминант деген, например, шалқар если маған бірдеңе условие қоятын болса, мен шалқардың бетіне қарап ештеңе деп айтпаймын, барма деген жағына бармаймын. Жоқ, біз оны, біз неге байқамадық оны, ол қасиетін байқатуымыз керек. Сен сонда еркелігің соншалықты ма? Сен шынымен де басынып алдың ғой шалқарды. Денсаулығына даже не болды ғой оның? Оның денсаулығына кері әсерін тигізген мен емес.
Халасақ та, қаламасақ та, мықты әйелге айналып кетіп бара жатырмыз. Мықты, қазір қатысушылар, мықты еркектің көрсеткіші әйеліне сөзін жүргізе алу ма? Сомен ғана өлшене ме? Жоқ, олай өлшенбейт, бірақ қатты, көрдіңіздер ма, қандай қызды таңдап отыр. Мені көтеріп жүре алатын, типа мені қорғай алатын деген сияқты. Димаш, намыс болу керек. Жоқ, айтпаймын, мысалы, бағын болу керек, ұру керек бірдеңе. Бірақ еркектік намыста болу керек. Неге сонда әйелін өзін қорғап, барлығына өзі нетіп, әйелін қорғап, артында жүре алмайды қазіргі еркектер. Сен де осы жерде Димашты ойлаймын енді, анасының тәрбиесін көрген ғой, тек қана осы жерде со, әкесінің тәрбиесін көрмегендіктің кесі. Әсерінен деп ойлаймын, осылай айтып отқанын, тек қана анасының, әпкесінің жандарында жүріп, әйелдің сөзіне еріп, соның сөзімен ғана жүріп үйреніп қалған. Сондықтан да сондай әйелді қалап отыр. Кім айтты Димаш, ондай деп просто қазір бір минут Димаш, мына жерде сонда қызды сыйлағаны, қызды аялап ұстағаны, қызын жаным күнім деп еркелетіп жүрген, сондай сендер үшін сол подка бұл үшін нәрсе ма? Онда жүрсін әйеліне, ей деп зіркілдеп, любой жерде аузын жауып ұстап, Димаштың айтқысы келгені қазір кеттің. Мен сөзін бөлген жоқпын ғой. Сөзімді бөлген жоқпын ғой. Бұның айтып отырғаны Димаштың осындай қыз керек деп. Любой жердегі жаңа отырыс жиындарда, например, өз сөйлемей отырса, қасында қыз сөйлемей отырса, ол да бір түрлі ғой. Хотя бы семьяда бір адам сөйлеу керек, шустрый болу керек. Өте қатты ауыр айтып кеттің сен қазір. Типа әкесіз, әкенің тәрбиесін көрмеген анау мынау соның кесірінен деп кішкене абайлап сөйле, өйткені сенің қыздарыңда қазір әкесіз өсіп жатыр. Күмісай, так что именно сен айтатын жерің емес бұл, айналайын жаным сол. Сен ондай ауыр сөздер былай мен тарапыма айтпай ақ қой, мен әкемнің тәрбиесін, ер жігіттің тәрбиесін, әкемнің тәрбиесін көрмесем, нағашыларым қолында өсіп, пальем еркектің тәрбиесін, ауылдың тәрбиесін көрген баламын. Так что ондай артық әңгіме қажет жоқ бұл жерде. Қаның үшін айттым, жаңа айттың сен, мамамның, әпкемнің... Енді мамам, әпке қарындасым, үшем, төртеміз ғой отбасыда. Тағда мен сәмен сөйлесе, мұны ердеше, Күмісай, артық кетіп атсын сен, шынмен де. Сендерге өзіңе айтып отсын, ертең сен орып соғатын, тілінде нерпесең сондай жігіт керек қой саған. Негізі конкретно Димаш сияқты болу керек. Камила ханым, шынымен деген кезде. Ертең әйелімен әйтеуір сыйлайды бір-бірін, екеуі сыйлап өсетін болады, бақытты өмір сүреді. Ал сен, сені бүйт, деп жаңдай шалпылдаған кезде бетінен бір қағып отыратын жігіт керек саған. Сен сондайларды ғана ер мінезі деп ойлайсың, ал қыз сыйлау білетін жігіттерді намыссыз деп ойлайсың. Бұның дұрыс емес негізі. Мен оған айтып жатқан жоқ, неге қазіргі еркектер тек қана мықты әйелді таңдайды деп жатырмын. Потому что ертең балаларын мықты болып өседі. Әлсіз әйел, зачем әлсіз әйелді? Жоқ, Күмісай, мұнда айтып жатсың ғой, әкесінің тәрбиесін көрмеген әлсіз деп. Сонда Бағдәулет бір аптаға не үшін кетті, бір шапалақ беремін деді. Сонда не үшін қолдамайсың Бағдәулетті сол кезде? Ойбай, мысы бар жігіт деп не үшін қолдамаған? Барлығымыз Бағдәулетке сол кезде атылдық. Ондай жігіт керек емес. Менің пікірімді дұрыс сөйлемейсіз, дұрыс түсінбей жатсыңдар. Мықты еркек деген ол обязательно әйелін ұратын еркек емес. Мықты еркек деген әйел үшін жауап бере алады. Қатысушылар қайда кетіп бара жатсыздар? Қайда кетіп бара жатсыздар? Марта келді. Жалпы мені шақырған еді, осындай бойы ұзын сымбатты жігіт, барайын танысып көрейіннен. Ой-бой, бітті кетті, Димаштың әкесі жоқ, тәрбие көрмеген, мысы жоқ деген сияқты. Неше түрлі әңгімелер кетіп бара жатыр ғой мына жерде, иә. Қатты кетіп қалдыңыз. Марта шошып отқан сияқты, қайда келдім, не үшін келдім, келмей ақ қою керек пе еді деп өкініш жоқ па әйтеуір? Жоқ, ондай ештеңе жоқ. Онда сырласу кафесіне барып, шай ішіп, әңгімелесуге әбден мүмкіндік бар ғой, Димаш. Иә, әрине, міндетті. Онда жарнама кезінде екеуін әдемілеп сырласу кафесіне жайғастырайық. Және жарнамадан кейін бір болайық.